15 минутта өте оңай әрі дәмді печеньелер жасайтын боламыз. Ең алдымен ыдысымызға жұмсақ сары майдың үстінен қантты қосып, жақсылап араластырамыз. Енді үстінен шамалы шымшым тұз қосамыз да араластырып, жарты кесе сүт қосып, үстінен бір жұмыртқаны қосып, жақсылап араластырамыз. Ұнымызды бөліктерге бөліп, аз-аздап қосып, қопсытқышты қосып, жұмсақ қамыр илейміз. Ұнды бөліктерге бөліп қосамыз. Бізде жұмсақ қамыр дайын болады. Қолымызбен осылай илейміз. Дайын болған жұмсақ қамырымызды оқтаудың көмегімен жұқа қалың қылмай, жұқа да қылмай, орташа илейміз. Осындай формочканың көмегімен печеньелерді ойып, форма келтіріп дайындаймыз. Және де осыны қызып тұрған 180 градус пеште пісіріп аламыз 20-30 минуттай. Мінекей печеньелеріңіз дайын, өте дәмді, хош иісті, жұмсақ, үлпілдек сүтпен осылай балаларға ұсынсаңыз болады. Өте дәмді болып шығады.